kele bilir Sügenerim sü janım sükümde bir kiyge bölünümün Dep aytıp ketken Muqağali kezinde Bälkim bilgen ne gereken sezimge Kel osı anın sanın keltir Irgağımda terbelip Aymalayın nazaptın şındarında Alpıs eki tam Sübelep koyadı jügit ya egizi Сонымен Нұрсұлтан мен аяулым жеке кездесуде біраз сұрақтарды талқыладық дейді. Нұрсұлтан нақты мынандай сұрақ қойған екен. Аяулымға неге кезінде арақатынасты тоқтатып кеттің? Және неге екен сол? Жауабы. Жауабы аяулым өзі сол кезде дайын болмаған, депрессияға кіріп жүрген кездер еді. Оны бұл жерде осы жерде естідік қой оны. Иә, сол. Оны неге қайтадан қойдың? Біз бір басқаша жауап естейміз бе? Сенбедің бе қыздың айтқан сөзіне? Сенбегенде емес, енді екінші рет кішкене аялымен кеткен кезде кішкене тоже мен депрессияда болдым. Қайттан қиналып қалмайын ба деген сұрақ болған менде. Кішкене қорқыныш бар ма? Иә, қорқыныш болды сол кезде. Дұрыс айтады негізі. Мысықтардың қарғысы жаман болады. Жай шақырды ғой. Видео түсірдіңіздер ма? Иә, түсірдік. Онда көрейік. Мысықтардың қарғысы. Фонтандағы сырласу дейсің ба? Фонтанда, иә. Фонтаннан кейін кафеге бар, көргендеріңіздей. Кафеде ішін не болды? Тыныш жерге барып сырластық. Сөйлестік. Сол кезде қойған болатын сол сұрақты. Енді одан басқа қандай сұрақтар қойылды? Қандай жауаптар алынды? Үй іші жайлы. Үй іші жайлы, иә. Үй ішіңіз не деп атар, қалай? Енді белгілі бір реакция беру керек қой Нұрсұлтанның атамасы? Маған қойған болатын, иә. Және не деп жатыр екен? Мен айттым ғой, менің үй ішім менің өміріме қарсы болмайды деп. Ата-анаммен эфирден шыққан соң сөйлестім. Қарсы емес. Менің таңдауымды. Я сыйлап отыр. Мысалға, егер болашақта кәдімгідей барлығы жақсы болып кетіп, аялымға үйленем десең, анаң ешқандай қарсылық білдірмейді. Білдірмейді. Сондай керемет. Бұл жерде бір гәп бар деп күмісай шықты. Видеоны көріп негізі Жанеля түрі біртүрлі болып кетті. Тағы да осы жерге Жанеля келді ғой қатысушы болып. Аяулым, сіз қызғанып жатқан жоқсыз ба Нұрсұлтанды? Жоқ, ол өз бақытын іздеуге келіп отыр. Жанеля неге тұрмыс? Аташы неге кедергі болады деп ойламаймын. Жоқ, мен олай түрім бұзылып, оны ешкім көрген жоқ. Мен тек қана Нұрсұлтан үшін қарадым. Қуаныштымын оған келіп отырғанына. Тек қана менде сомнение бар да. Қызын тарапынан, например, айтты ғой, жаңағы басында айрылысып кетті екеуі. Сенімсіздік болды, дайын болмады деген сияқты. Қазір енді аялым, сіз өзіңіз Нұрсұлтанға, иә, сенімдімін мен ол жігітке, осы мен жігітім деп, болашақ жарым деп айта аласыз ба нақты? Иә, осы жерде эфирде айтылған сөздердің бәрін көрдім, естідім. Өзіне нақты қандай қыз керек екенін сұраған кезде өзінің ойын ашып айтқан болатын, ажырасқан болса да, баласы болса да қабылдаймын деп, мен сол сөзі менің жүрегіме жылы тиді деп айтсам болады. Шақ мұрза айтын келіп тұрда негізі, осы жақта қатысушылардың арасында негізі, бірек қыз ор, мен қызғаным жүрген үшін негізі айылымның. Соларға айтын келіп тұрды. Тоқта, қатысушылар арасында бір емес, бір екі қыз бар, мені аялымнан қызғанып жүрген? Иә. Мәссаған. Кім қызы
Айда. Болса да мен емес. Аттарын айтсай енді, біліп алайық. Айда. Айда. Айда мойындай саласың ғой осы жерде. Мен айтып отқан себебім просто айылым мен екеуміздің арамызда конфликт болмау үшін айтып отырмын да. Шын айтам. Стоп. Ол мен кеше барлық жерге мені тыға беруден шаршамадым да. Маған тискенді жақсы көресің ғой деймін я сен. Сен өзің тығылып жүресің ғой. Наоборот, ашылсаш, кішкене сөйлесеш, үміткер кесін де. Қатысушының өзі айтамын дейді ғой, өзі айтсын. Камила? Родригес, тыныштық па? Айда микрофонды берме. Өзіңнің жаныңда сақта. Соңына дейін. Айтамын. Шах мырза жоқ. Ол бағана қолында екі резинка тағып алған ғой. Мен соның біреуін алып, бағана ойнап бермей қойған болатынмын жарнама уақытында. Ойнап, точно ойнап па? Ойнап, конечно, ойнап. Өзіңе көп алмаш, өтініш. Мен сен қай жеріңді қызғанамын, жаным ау, қай жеріңді? Қай жеріңді қызғанайын сенің? Мысық екеніңді қызғанайын ба? Мысық болып жүргеніңді мияулап. Өзіңе көп ала берме. Екі қыз дедің ғой, кім? Камила резинканы бермей қоятын болдым. Сосын Жанельге айтқам ғой, алып берші резинкам деп ше. Тоқта, резинканы алып қою аяулымнан қызғанып жүр деген нәрсе ме жалпы? Жоқ, сол кезде айтқан болатын негіз. Қаз резинканы мен аяулым қолына тағайын деп отырмын деп ше. Сол кезде жоқ, тақпайсың, қызғанамын деп ашық айтқан болатын сол кезде. Демек сенің қолыңдағы резинке ол менің қызым, менің жігітім бар деген нәрсе. Жоқ, ондай емес, қарындасым ғой мен бүгін. Бүгін мен негізі. Бүгін мен негізі аяулымға осы резинканы таққым келіп тұр, соны тағасыншы қазір. Нұрсұлтан не болды? Алтын таққандай әлде қандай тағып алсың. Осы резинканы тағайын деп едің деп. Алтын таққандай мен үшін алтын таққандай ғой сол. Шах мырза мен туралы болып жатыр ғой деген Нұрсұлтан өзіңе көп алмай қой. Менің үміткерім бар. Менің үміткерім бар. Мен саған осыдан кейін жақындап қасыңа қолыңнан да бір затты алмай қойдым. Мен Нұрсұлтанға деген көңілім бар деп менің өзімнің Родригес деген өте күшті атағы бар, өзімнің үміткерім бар, так что Нұрсұлтан маған 5 тиын ғана керек емес. Родригес емес, Родригес. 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 Иә, бір видео бар дейді біздің редакторлық алқа. Дәл осы берген сыйлығына байланысты. Шах мырза. Шашынан шешіп қайтадан өзі қайтады. Детская романтика дегенде іш. Сол жағыма қарадым да кафеде. Сөйтсем шашы кішкене біртүрлі болып тұрды да көз алдымда. Әке өзім өріп беремін деп өріп жатқан кезім ғой сол кезде. Шах мырза, айтайыншы, пожалуйста, ол шашыны өрдің, иә? Жинадың, тағып бердің, одан кейін шешіп не үшін алдың қайтадан? Мен қазір қайттың тағып беріп жатсың сен соны. Мен шашына тақтым. Ол не мағына, не үшін шешіп алдың? Шашына сол кезде тақтым. Онда неге қазір оны? Неге қазір қолына тағып отырсың? Сол кезде сол кезде алып кеткен болатынмын мен. Еме. Сосын Камила өзі қолында резинканы алып алғаннан кейін кездесу аяқталған кезде ана өрілген шашынан шешіп алдым дедім ба? Қалай түсінбедім. Жоқ, сол кезде тамақ ішіп отқан кезде нюдаудың болды ғой, шаш түсіп кетеді ма деген сияқты. Тамақ ішіп болғаннан кейін қайтарамын дедім. Содан кейін үйге кеткен кезде қайтадан алдым, иә. Енді дұрыс қой, қарындасым болды. Сол себепті сосын бүгін берейін деп едім. Камила келіп. Сенің қарындасыңдікі да, бірақ сен қарындасыңды сыйламай, сонда қазір соны аяулыңға тағып отырсың. Және де бағана мен соны сенің қолыңнан алғанда сен маған оны спокойно берген болатынсың, иә, таға тұр деген сияқты. Сосын еще келіп мені қызғанып жатыр дейсің ба, Нұрсұлтан? Камила өтірік ойнамашы. Мен саған жаңа айттым, мен саған жаңа бағана айттым, мен саған қолымда резинкаға шейін тиіспеші дедім. Сен айттың, сен ренжідің, сосын сен ренжігенін қарадың да, мә, жарайды, қайтарып беретін шығар деп сен қолыңа бердім. Сен тұрдың да, жоқ, жоқ, бермейсің. Жоқ, Нұрсұлтан, бір екі қыз дедің ғой, екіншісі кім? Жанель ғой. Резинканың не құдіреттілігі бар деймін да, мына жерде айтып кетейінші. Жанель дедім. Жанель дедім ғой, екіншісі. Жанель қалай қызғанды дегенде, білмеймін, екеуің сөз сөйлесіп отырсыңдар ғой. Ей, сен маған өзің бірінші сөйлеп бастадың. Иә, мен саған айттым ғой, мен саған сөйледім деп. Жанельге айттым, Жанель алып берші деп, сен айттың маған. Өзің алып алсай дедің ма, дұрыс па? Соны тұрып та Камила саған бірнәрсе деді. Сен соны қостап отырсың ғой? Жоқ, онда не үшін мені араластырасың? Мында Камила сенен, например, нені алып алады да резинканы, оны неге маған айтасың, алып берді? Камиламен ұрысу керек пе едің, әкеліп берді. Енді мында мен ғана қызбын ба?
Сен сол кезде дәл арқа деп айтпайсың ба барып? Зарина ғой бұл жерде. Жылып алып беретін еді ғой. А, нең бар Жанелде? Тоқта, тоқта. Камила ханым. Қызғанып жүрген бір-екі қыз бар дедің, енді Камила мен Жанель деп отырсың. Камиланың мәселесін талқылап жатсыздар, бірақ Жанелдің не қатысы бар? Өзің барып айтыпсың ғой алып берші. Камила өзіңіз отырған ғой. Шах мырза ол кезде ана жерде мен отырғам, қасымда Жанель отырды. Ортамызда Жансая болды. Сол кезде маған айтты, типа, Нұрсұлтан берші деді. Мен бермеймін дедім, тақпайсың дедім. Каз өзім сосын берем дедім. Сосын Илинаны бер. Сосын берем деген жоқсың сен. Иә, либо ана қолындағы қараны бер, Илинаны өзің алмайсың дедім. Сөйтіп ойнап отқан болатын. Маған сен резинга бесінге керек емес, олай үшін ойын болған, сен үшін қызғанатын нәрсе болса. Жанелге қарап, Жанел алып берші Камиладан деді. Сосын мен тұрдым да айттым, аялымға айтсын, аялым алып берсін деп айтсын дедім болды. Басқа орталарыңда Жансая болса, Жансаяға неге айтпайсың? Жансая жақынырақ отырды ғой. Жансая болдың ба сен сол кезде? Орталарында отырыпты ғой. Неге Жанелге өзің қарап сұрақ қоясың? Және сол момент жоқ, Жанел мені қызғанып жүр деген әңгіме қайдан шығып жатыр, түсінбедім мен. Сосын Жанел айтқан болатын. Сол кезде сонда екеу контекст болған, екеу сөйлескенде айтты да, типа, аялым кеп өз албасын деген сияқты ше. Мен сол кезде сол несінде одан сайын кішкене шатырым тайып кетті де мен неге ше? Ей, олай болған жоқ қой. Мен үміткер мен төбелгілеріңге жүрмә деген сияқты ше. Жоқ, Нұрсұлтан, неге сен резинканы кәдімгідей даудамай қаласың? Резинканы даудамай қалатқан жоқсың, радың. Жоқ, ол ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан затың беді, ол неге ол соншалықты алтын беді? Неге әрқашан шыққан кезде резинка жайлы айтамыз, неге махаббаттарың жайлы айтпаймыз? Өйткені кенже, осыдан екі ай бұрын аяулым деген қыз Нұрсұлтан деген жігітті кездестіреді деп ойлаймын мен өзім. Содан кейін махаббаттарының символы ретінде мынау саған, мынау маған деп бөліседі. Содан кейін енді қазір бұл дүниені лицензиясын беріп эфирде тағуға рұқсат беретін бірдеме керек қой. Нұрсұлтанның қолынан шешілген жоқ. Енді аяулының қолынан табылу керек. Эфирді пайдаланып соны жасап жатыр деп ойлаймын. Қате ойлаймын мүмкін жарнамадан кейін. Айта студия ішінде Камила мен Жанель мені қызғанып жүр, қолымдағы резинкені шешіп алып қайтармай, аялымға бергіздірмей жүрген сияқты дейді. Жалпы сол қолдағы резинкенің тарихы жайында біздің үлкен күдіктеріміз бар негізі, Нұрсұлтан. Қарындасым берген деп айтасың, бірақ меніңше ол резинкені кезінде саған аялымның өзі сыйға тартқан сияқты. Және енді бір қарым-қатынаста жүрдіңіздер осы уақыт бойы деп айта алмаймын енді әрине, білмеймін ол жағын. Бірақ сен мүмкін эфирде сол резинкені әңгіме қылып көрсетіп, аяулымды шақырғың келді ме, кім біледі енді. Бірақ бір шындығын айту керек сияқты. Нұрсұлтан, тікелей айтасыз, осы жерде қазір тікелей байланыста қарындасын шығып тұрмай тұрғанда. Шынымен де, Камила ханым, ол менің қарындасымдікі. Шынымен де қарындасымдікі. Ал тыңдайық, саламатсыз ба? Жоқ, мысалға, мен қазіргі жастардың ондай жаңағыдай дүниелері бар екенін білмейді екенмін. Біздің кезімізде қолға резинке тағып жіберсең, демек менің басым бос емес деген белгі ретінде біз қабылдамайтынбыз ондай нәрселерді. Бірақ сіздерде бар екен, иә, қазіргі уақытта. Және сен әрдайым қолыңда резинке тағып жүретінсің. Иә. Енді сол резинкені аяулымға сыйлап жатырсың. Қарындасымдікі ешкімге бермеймін деп алып. Шах мырза, не ойлауымыз керек? Ешкімге бермеймін дегенде, аяулым бұл сіздердің белгілеріңіз ба? Шыныңызды айтыңызшы, жарайды. Нұрсұлтан айтпайды. Жоқ. Қарындасы берген шын. Шах мырза, мен айтсам болады ма? Болады. Камила ханым, Шах мырза, менің ойымша Нұрсұлтан қасаң нападение жасап жатыр деп ойлап отқан шығарсың, бірақ мен сендердің шынымен де аялым осы жерде егер де сен беріп сондай мына жерде күдік жасамай, лучше мойындағандарың дұрыс деп ойлаймын. Бәрібір де шындық түбі ашылады. Нені мойындайды егер ол болмаса? Егер де резинкені сен оны біріншіден қарындасымдікі дедің, одан кейін екіншіден менде өзімде бұның өте көп түрі бар дедің. Қай сөзіңе сенеміз сенің, ол қарындасымдік ма әлде аялым берді ма саған? Сен соны лучше осы жерде ашып айт. Ол түсінікті ғой енді, жаңағы жасырған бір дүниелері бар шығар, оны айтқысылары келмейтін шығар, өздерінің белгілері шығар, кім біледі енді. Бірақ ол махаббатқа кедергі емес қой ең бастысы. Енді
Popta kız bence ki, onda da. Janel'den ne katısı var mı? Menin de aytatınım bar et, negiz keşi Aysa Jan ekemiz oturganda Nursultan aldıngı qatarda oturdu. Sol kezde keşi men Nursultan tarafından negativni köz qarastar baykadım. Onu men jasırmayımın. Menimşe, men özi kızganıp temanı mağan bir qosı keldi da, e, Nursultan men jiberip alganına ökinetin siyaqtı. Jani, o... Және оны менің ойымша әдейі сіздің өзіңізше жасап отыр. Яғни білмеймін, өзіңіз қалай ойлайсыз енді? Сіз анасыз. Тәжірибеңіз бар. Отырып-отырып, мысалы, бұл жағдайда Жанель мені қызғанады деп айтуының реті бар ма, мысалы, Нұрсұлтан? Реті жоқ сияқты көрінеді. Онда неге Жанель деп айтты? Неге сіздің көзіңізше айтты? Қалай ойлайсыз? Білмеймін, ол өзін бақытын табуға келіп отыр ғой. Бірақ Жанель айтып отқан жоқ қой, мен Нұрсұлтан жақсы көремін деп. Жанель айтып отыр. Нұрсұлтан маған тиісет деп отыр. Және шынымен де сіздің көзіңізше де Жанель есімін атаған Нұрсұлтан ол емес. Жоқ, Шахмырза негізі ондай болған жоқ. Жанель қашан болды? Мен саған қашан қалай қарадым? Нұрсұлтан кеше күні бойы солай қарап жүрдің ғой сен маған. Ана жерде отырғанда мен тіпті көзқарастар былай тұрсын, мен тіпті сені Жанельдің қасынан қуып жібергем. Есіңде жоқ па не? Мына жақта тұрғанда. Ей, тұра тұр, ары ойна мына жерде. Бұл қызға жақындама деп. Болды ғой онда, иә? Жоқ, если Нұрсұлтан сол кезде Жанельді ұнатып қалса, ол жібермейтін еді деп ойлаймын сол кезде. Түсінем, мен де сөйтіп ойлаймын. Бірақ қатысушы болып отыр, араласады ғой. Күні кеше мен де оған ашуым бар, наразылығым бар, аяулым, түсінесіз бе? Өйткені мысалы кезінде үміткермен, мысалы кенже мен Анел. Тура сондай жағдай болды. Анел кенжеге үміткер болып келді. Кенже өзінше болып жүрді, Мәриям деді, анау неді, дос болам деді, Анелге көңіл бөлген жоқ. Сонген Анел қатысушы болып келген кезде Кенже вдруг Анельді жақсы көретін есіне түсті де, сонген мені нәтижесі осындай болып отыр. Шахмырза негізі... Және мен сондайға наразымын, сендерге мүмкіндік берілді танысуға. Неге сол кезде таныспайсыңдар деген кезде өзінше болып қалады, ал сонген біреуі қатысушы болып келген кезде басталады мына жерде. Жанель, өзің айтасың ба? Сен маған өзің сөйледің, помнишь сол кезде, жүріп баратқан кезде? Сен өзің сөйледің да, мен сөйтіп тоқтап қалдым. Сөйтіп Шахмырза келді, ар бар деді маған сол кезде. Растайсың ғой яғни, болды ғой ондай әңгіме? Маған сөйлегенсің тоқтадым мен. Негативті түрде вообще қараған жоқпын саған, Жанель. Дилбардың әңгімесі болды, яғни Жансая неге Дилбарды алып алды деген сияқты пікір айтты ғой. Сол кезде мен айттым, сен де досыңды алып келдің ғой менімен кездескенде деген сияқты айтқан болатын. Өз сөйлеп көрдің ғой Шахмырза, мен ол вообще ойым болған жоқ сөйлесуге. Қашан деп күлімсіреп өз әңгіме бастағысы келді ма? Ой Жанель, егер сен менің саған сезім бар десе, өкінішке орай мен сезім саған жоқ. Айтып отырмын шын мәнінде, мен мысалы Нұрсұлтанның... Бір сұрақ қойсам бола ма? Кеше эфир аяқталды, біз сыртқа шығып баратқан кезде екеуіңіз бірдеңе жайлы сөйлесіп тұрдыңыздар. Нұрсұлтан келіп сізге бірдеңе айтып жатты, және сіз Нұрсұлтанды бар деп кәдімгідей ұрсып жібердіңіз. Шахмырза, не болды деген кезде, мына бала Жанельге ой кетіп жүр ма білмеймін деген, міне рас әңгіме. Осындай әңгімені мен естідім де, қалай сонда деп Шахмырза келіп айтқан болатын. Шахмырза, мен өрді Жанельмен сөйлесмеген жоқ. Көрсеңіз Жанельдің өзі маған сөйлеген дедім. Ертең иә, бірде бір ақталуға тырыстым, білемін, бірақ мен сезгендеріме сенемін да. Және мен аяулым, сізге бұны айтуым ашық керек. Яғни бұл жерде жарайды, айтпай қояйын деп шештім делікші. Нұрсұлтан өзі шықты, Жанель есімі бірінші рет қалай аталды? Сіз келдіңіз, кім айтты Жанель деп? Ешкім айтқан жоқ. Қалай ешкім айтқан жоқ? Жанель келетін... Неге? Аяулым, сізге бұл қызығыңыз? Ашып айтқысы келген шығар. Сыртта мен сұрақ қалмасын деп. Енді сұрадыңыз ба не сұрақ? Ештеңке болған жоқ. Бәрі дұрыс, келді. Ондай қатысушылар мен ондай артық нәрсе естіген жоқпын. Главный маған ойы түзу, мен жақсы сөйлесті. Оның басқа нәрсені араластырып керек жоқ деп ойлаймын. Аяулым, айта кетейін Шахмырза. Просто Нұрсұлтанда осындай привычка бар Шахмырза. Өзі қыздарға жауса, тапатым ол өзі маған сөйледі, ол өзі мені құшақтады. Вечно сөйтіп қыздарға сен... Саған жабыстың ба немен? Иә. Қалай жабыстым? Жанельме, помните, ситуация мен болған кезде маған айтты, Зарина, мен айтпай қойын саған. Зарина мені құшақтайды, на самом деле өзі құшақтады. И Жанель тоже Камилаға сен итеріп жатсың бәрін. Жанельге итеріп жатсың, өзі сөйледі деп. Зарина? Оған қоса Шахмырза мен бірінке естіген болатын. Бізде таныстық тоқтаған кезде Айсажан маған сөз, енді сезім білдірген кезде мен жоқ деген болатынмын. Сол кезде Нұрсұлтан тарапынан анандай әңгіме болыпты. Жанель егер де Айсажан ұсынысын қабылдағанда жаңағы мен оны қыз ретінде санамайтын едім деген сияқты.
Сол кезде қызғаныш деп ойлаймын. Шақ мырза, аяулымға айта кетейінші. Аяулым енді болып жатқан жағдайды көріп отырсыздар. Сіз негізі басқа қыздар сияқты тек қана өзіңізді ғана ойламайсыз, сіздің балапаныңыз бар, иә? Балапаныңызбен бірге өзіңізді сеніп тапсырайын деп отырсыз осы балаға. А бұл баланың істеп отқаны осы. Бұл жерде көрінбейді, болмаған әңгіме болса, бұлай шығып кетпейді желдің, жел болмаса, иә, қимылдамайды деген сияқты. Шөп, шөп. Ятты дүниесі жоқ оның. Сөйлей береді ол мен сөйлеген кезде. Иә, сол кезде жақсылап ойланыңыз деймін да. Нұрсұлтан әлі кішкентай, әлі тоймаған қыз. Жақсылап ойланады, сен ойланбай қойшы оған. Жоқ, мен именно мен аяулымның тағдырына ойланамын. Айтатынымды айтамын. Сен білесің ба, өзіңді, өзіңді кемсітіп жүрген қызсың. Сен өзің ажырасқанмын дейсің да? Нұрсұлтан. Өзіңді мен сияқты жігітке қимайсың. Нұрсұлтан, қимаймын. Сен бірақ отырасын айтасың нақты. Ажырасқан қыздарда бақытты болуға тиіс дейсің да? Бірақ өзің қимайсың. Жігітке мен өзімді қимаймын. Жоқ, мен сияқты бойдақ жігітке сен өзің қимайсың. Маған сен не достойын? Я достойна лучшего. Достойна жігіт табыңшы. Шах мырза, мен айтайыншы, мына жерде Нұрсұлтан сен қателеспе, сенің де қасыңда қазір ажырасып келіп отқан қыз отыр. Сондықтан күмсайға атыла берудің қажеті жоқ. Ажырасқан сен өзіңді түсіріп отырсың деп түсінің ба? Ажырасқанды мен мазақтап отырған жоқпын. Сенің де қасыңда ажырасып баласы бар адам отыр, ол түсінеді. Содан соң айтып отыр, қыздарға атыла берудің қажеті жоқ. Сенің кінәң мойында аяулымның алдында болды. Күмісай, сен неге мына жерде 19 жасар жігіттерге тисе бересің? А? Ойбой! Ойбой емес, не шақырдың ба не бізден? Бағана ғана YouTube-та ойбай Расул бала деп отырсың. Бала болатынды біз не істедік саған? Ішімен не үшін Нұрсұлтан жауап бересің? Аяулым сізге айта кетейінше, жақсылап ойланыңыз. Жоқ, аяулым жауап берсе жен менің сұрағыма, Күмісай. Жоқ, бұл жерде мен көре алмай отырғандықтан емес, аяулым. Просто мен қалаймын сіздің шынымен бақытты болғаныңызды, балаңызға әке сияқты әке табылғанын қалаймын. Просто Нұрсұлтан кішкене неде шалқар сияқты көзіңізді махаббат жауып тастамасын, кішкене трезво ойланып шешім қабылдаңыз деп айтқым келеді. Кім мен тағдырыңызды байлағыңыз келіп жатыр? Мінекейші шалқар дейді, Расул дейді, Нұрсұлтан дейді, тиісетін адам жоқ. Сен үшін кемпірсің ба сонда? Сен кемпірсің ба сонда? Сен жерде шалқар сияқты көзің махаббатқа байланып деп сенің қолыңнан келмей отқанына осы жерде біреудің көзін махаббатпен байлаймын отқанына мен көре алмайсың ба? Жансая, жансая. Күмісай, сен өте нервный бола бермесе, нервный болған сайын үміттер келмейатыр саған. Әлі келмеуі де мүмкін осылай отыра берсе. Мен өзің күрес деп айтқым келеді, Күмісай, біреудің біре неяқта сен ана бекітіп, сен нан сүтіп атсың. Жансая, сен шалқардың көзін байлап отырғанды растап отырсың яғни. Енді Шалқар енді. Яғни мен байлай алдым, сен байлай алмай отырсың. Мен қолымнан келді. Жансая, алдыңда не күтіп тұрған білмейсің, үлкен сөйлеме деп айтқым келеді. Әлі бірге боласыңдар ма до конца? Белгісіз да, әлі 2 апта деген срок бар. Сол сияқты Шалқарда кішкене мына кім еді атың? Расул. Сенде қандай сенің темаң жоқ та, кіре бермеш маған шап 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 ет. Сенің темаң қатты болып отыр ғой бұл жерде. Сен соңғы шын кіріп отырсың ғой, аяулым. Дұрыс қой, Күмісайдың тақырыбы ғой. Осы жерде отырғандардың арасында бұл жайында Күмісай мен Шерхан сөйлеу керек сияқты. Жоқ, Расул, сенің намысың. Бәрібір ғой мына жерде аяулым сен үшінші. Білдірейінші әжесіне Расулдың. Расулға кішкене айтып қойыңызшы, қанша айтсам да мені тыңдамайды. Расул сенің намысын оянады екен, саған қашан 19 бала дегенде ғана оянады екен. Рас қой, енді 19 бала болған соң. Жоқ, түсінбеймін да, 19 да болса не бар? 19 да болса, 19 да болса, 18 жастан адам жоқ бұл жеріміз кем болып отыр ма? Сен кемпірсің енші. Жоқ, соған мақтану керексіздер. Я, мен 19-дағы бала, я, мен махаббатқа лайықты, солай айтпайсың. Біреу жамандап жатса мақтану керек па сонда? Біреу жамандап жатса мақтану керек па? Қаншама жігіттер отыр, олардың намысы оянбайды ғой, білмеймін, басқа тема болған соң. Енді кіре бермеші, 19 бала. Біреудің намысын білмеймін, өзім намысыма жауап беремін, қарашы? Енді сен туралы айтып жатқан жоқ қой мында, кім туралы айтып жатыр? 19 десе сен атылып кете бересің, атылып кете бересің. Мен дұрыс қой, 19 ғой менің жасым. Шақ мырза, жігіттер қараңдаршы, кәдімгідей есейген ер азамат қалай жауап береді? Қыздардың айтып болғанын тыңдап болады, одан кейін микрофон алып бір тоқ етерін айтады, иә? Сендер сияқты сөйлеп жатқан кезде, а не болды, ал не болды, не көрермен түсінбейтін не айтып жатқандарыңызды сөйлеп болсын, сосын сен сөйле, кезекпен кезек. Көрермен түсінбейді не айтып жатқаныңды. Сен мүмкін дәлелдеп жатқан шығарсың өзіңнің 19 жасар бала емес, 19 жасар ер азамат екеніңді, иә? Бірақ ол естілмей жатыр, естілмей, өйткені қабаттасып жатсыңдар. Ал енді айтшы, не айтқың келді? Жоқ, мына жерде енді жас қабаттаспайын десем, сөзі бітпейді ғой Күмісай мен нәзіктіңші. Бір тынбайды ғой ауызшы, Құдай ау, таңғаламшы. Не деген ауыз анау қайта қайта сөз шыға беретінші? Шақ мырза, айта салайыншы, Күмісай, сен күдіктеніп отырсың ғой, мен аяулымды бақытты қылатын ба, иә?
Хорошо, мен сенге сөз таластырып кеткен жоқ. Целом негізі өзім осы жобада отырмын ғой. Осы жобада өзімнің іс-әрекетімді көрсеттім. Қандай баламын? Мынандай. Нұрстан. Бұлай, иә, Димаш сен айтшы. Бір кеңес ретінде Нұрс, брат, осыдан кейін қыздарға жоламай қойшы. Қыздарға жоласаң қара шығады дейді ғой, сол сияқты. Көріп отырсың ғой, өздері TikTok түсірге саған келеді, TikTok. Көрдің ғой, брат, өздері келіп TikTok түсіріш деп. Шегісі келе береді деген өлең, бірге түсірейік, бірге түсірейік деп айта береді маған. Дәл сол. Шақмырза, өздеріңе жалсақ деген қыздар шығады. Шақмырза, шақмырза. Күміс ай, тұра тұрыңдаршы енді, бұл дұрыса бермеңдерші. Сен уәде беремін дедің бе, нәтиже көрсетемін деп? Иә, ісімен көрсетем. Мен егер 19 жаста болсаң да еркексің ғой. Еркекпін. Ал енді нақтылайық бұл шарттарды. Қандай нәтиже, сенің ойындағы нәтиже не? Нәтиже дегенде, аялмен бәрі жақсы болса, тағы танысып, жалғасып, бәрі жақсы болса, ол жерде жұп болып, үйленіп кетуге. Жұп болу нәтиже емес қой. Үйленіп кетуге дайынмын. Бәрі жақсы болып жатса деген қашу жолдары. Қашу емес, Шақмырза. Жоғын Шақмырза қарасаңыз, бәрі енді вдруг бір нәрсе оқ болады да, мен сөзім не оқ болады. Егер ол мен тарапынан болса, мен өз сөзімде тұрамын. Бәрі жақсы болу болмауын кім анықтайды? Бәрі жақсы болу болмауын негізі мен анықтаймын, бірақ қате бір жақтан ғана кетпейді. Мен қателеспесем, аялым қателесіп қалуы мүмкін де. Аялымның қателіктерін кешіріп, либо мен қателессем, аялым кешіріп, до конца баруға. Бірақ мына әңгіменің орын алуы сенің қателігің емес пе? Әңгіменің орын алуы менің қатем? Қандай? Мына әңгіменің орын алуы сенің қателігің. Айтып тұрмын ғой, Шақмырза, Димаштың өзі қолдап тұр. Қыздардың өздері келеді негізі. Жаңа да келсе келе берсін, ондан жарған не бар? Енді Шақмырза, мен робот емеспін ғой шынымен де. Енді маған келеді. Мен де қызығып қаламын дейсің ғой. Маған да сөйлейді. Мен түсініп қаламын енді. Маған сөйлейді, сол кезде ответ қайтарасың ғой. Ответ қайтармай кетіп қалмайсың ғой. Мен осы ответ қайтармау үшін қалаулым жобасынан бері осы жақта 7-ші маусым болып жатыр ғой. Және бүкіл маусымдардың ішінде мен бармын. Және бүкіл маусымдардың ішінде мен үйленгенмін. Әр маусымда қанша қыз ауысады бізде? Бір кем дегенде 100-200. Және ондай жетеуі, иә. Яғни, мен қыздармен жұмыс істеймін көбінесе. Иә. Және жігіттермен, бірақ көбінесе қыздармен жұмыс істеймін. Өйткені жігіттер өз өмірлерін өздері шешеді, бірақ редакция алқасы болғаннан кейін ол кезде кәдімгі әр қызбен жеке сөйлесіп, былай-былай деп кәдімгі өмірлерін ретке қою керек еді, иә. Ал енді елестерші, осыншама қыздар арамда жүрген кезде, арасында жүргенінде, күнде келіп әйеліме, ана қыз маған ғашық сияқты, мына қыз маған бүгін келіп сөйледі, мен қалай жауап бермеймін деп отсам, мен күні бүгінге дейін отбасылы болып отырар ма едім? Жоқ, Шақмырза, мен оны негізі айтып қалай ойлайсың? Конечно. Отырмас едім, иә? Отырмас едіңіз. Мен де солай ойлаймын. Сөйтсе ер азаматқа байланысты екен, иә, бәрі? Иә, мен де солай ойлаймын. Сөйтсе ер азаматқа деген... Қанша жерден азғырса да? Азғырса да, иә, ер азаматқа. Біреу сұрақ қойса жауап беру міндет емес екендігін айтсын. Мен жабысып кеткен жоқпын ғой, онымен сөйлесіп вай-вай деп кеткен жоқпын ғой. Бірақ не үшін қозғап отырсың? Сен қозғадың ғой бұл екі қыздың әңгімесін. Біз емес қой, екі қыз. Мен түсінетін едім мысалы, Жанель мен Камила қазір тұра қалып, шашынан алып аяулымның жақындама бұл жігітке деген бірдеме болса. Өзің бастадың, өзің жаңағы тұтаттың, от жанды, енді неге жанды деп таңғалып отырсың? Жоқ, өзім бастағанымды жөн көрдім, өйткені қазір өздері шығып, Нұрсұлтан бір нәрсе деп айтпайынша, мен өзім бастағанымды. Нұрсұлтан саған Шақмырза, мен всегда сондай айтамын. Білмеймін, Камиланы білмеймін, Жанелдің ондай ойын өзім кінәлі емес жерде кінәлі болып қалмау үшін мен өзім айтамын соны. Қалай болды, соның бәрін өзім айтамын. Әй, білмеймін енді. Бұл жерде балалық көрінеді ғой, бұл әрекетте. Яғни сендер ренжисіңдер, 19 дейсің, кемсітесің деп. Иә, 19-да ер азамат болуға болады. 33-те бала болуға болады. Оны қалай анықтаймыз? Жігіттің жасаған әрекеті мен сөйлеген сөзіне бола. Жігіттің дүниесі ма жаңағы көргеніміз? Жоқ, әлде баланың ісі? Жоқ, баланың ісі және ол сізге ұнаса, ол да дұрыс. Өйткені кейбір әйелдер ана болғысы келеді, яғни өмір бойы. Ондай бір деңіз бар ма? Сізге күйеу керек пе, бала керек пе, үлкен ұл керек пе? Жарайды, жарнамадан кейін жауап берсін.
Камила, Жанель тақырыптарын неге студияда қозғадың? Сен ғой бірінші бастаған десек, айтады, менің өзімнің жеке ойым сондай. Қызыма біреу барып, мына қыздармен, мына жерде жігітіңді көрдім деп айтқанша, мен болған жайттардың барлығын бірінші өзім айтқанды жөн көрем дейді. Яғни, Нұрсұлтан, мен сондай жаспын, сымбаттымын, қыздар көз салады, салмайды емес, және көз салған қыздардың барлығы жайында бірден барып аялымға айтып берем дейсің. Иә, дұрыс қой, енді мысалы, аялымға не? Иә, бала үшін ол дұрыс, еркек үшін дұрыс емес. Аялымға. Неге Шақ мырза қарады, еркектер? Түсіндірейін ба? Еркек үшін неге дұрыс емес? Еркек үшін неге дұрыс емес? Өйткені сенің жасағаның бұл есеп беру болып есептеледі, ал еркек есеп бермейді. Еркек не сен, не сен бе дейді. Иә, қараса қараған шығар, бірақ мен саған қарап отырмын, байқамадым дейді. Аяулыңға сұрақ. Ал бала есеп береді, өйткені Шақмырза бала ата-анасына есеп беру керек. Бұл жерде Шақмырза есеп бергенде емес қой, мен может аяулымды сыйлағанда шығар. Кім қалай қабылдайды? Сонымен ана болғыңыз келе ме? Жоқ, ол түсіндіріп айтып тұр ғой, ол тем мен нақты басқа біреуден естігенше. А сіз не сенбейсіз бе? Басқа 10 адамнан естісеңіз де не? Мысалы Шақмырза, маған өзіме неприятно сол шы. Мен басқа бір жігіттерден келіп, сенің қызың маған келді деген, маған неприятно. Сол себепті, сол себепті мен аялымның орнына өзімді қоямын да, чтоб бей не неприятно болмау үшін өзім барып айтамын. Сен де сен. Осы жерде кімге сұрақ қойып кетейінші, аялымға, аялым, сіз жалпы ер азаматқа шектеу қоюдан қорқасыз ба? Өйткені мысалға баса қыздың аты аталмасын деген сізде бір ішіңізде оянбай ма ондай нәрсе деймін да? Менің ойымша жігіт қашан есеп береді? Қазір мысалы аяулым эфирде ешқандай шарттар қоймай жатыр ғой, бірақ аяулым жалпы ешқандай шарттар қоймайды деген сөздің дәлелі емес ол. Менің ойымша аяулым бүкіл жаңағы претензиялар мен шарттарын эфир сыртында береді. Соның реакциясын алған біздің Мысықтың баласын не деуші еді? Марғау. Марғау. Біздің марғауымыз жаңағы есеп береді мына жерде. Сондай бір дүние болып жатқан сияқты да. Сондықтан сіз оны эфир сыртында емес, эфир ішінде айтыңыз. Өйткені бұл арақатынаста бір мысал болу керек. Бәлкім тура сіздер сияқты мысал қосылып. Түсіндіріп айтқанда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Бұл жерде қызғаныш, ондай ешқандай не жоқ. Біз танысып көруге келіп отырмыз. Мен мысалы бүгін қандай әңгімені қалап едім. Сіздер бүкіл әлем болып қарсы болдыңыз, бірақ мен аяулымның көзінен мынаны көрдім. Аяулым шын мәнінде лайықты қыз. Аяулым мысалы ажырасқан ана деген клишені жабыстырып қойдыңыз, бірақ оның артында аяулымды сіздер көрмейсіздер. Деген сияқты бір Нұрсұлтанның аяулыммен қызыққан, аяулым жайлы әңгімесін естігім келді. Бірақ естіген әңгімем Камила, Жанель, маған ыңғайсыз, бәрі бар сізден басқа. Неге Шақ мырза, мен оны айтуға мүмкіндік бермеді ғой маған. Нақты қатысушылар өздері басылып кетті ғой. Әр адам өз өмірінің архитекторы. Аяулым, сұрақ қойсам болады ма Шақ мырза? Аяулым, қош келдіңіз. Нұрсұлтан сіз үшін тырысып жатыр ма? Тырысып жатқанда қалай? Нұрсұлтан үшін ойынша тырысып жатып, қыз үшін тырысып, соған стараться ету деген күнде жазып тұру керек. Сізде күнде жаза ма? Күнде жазады. Жұмыстан кейін, эфирден кейін келеді. Мен жұмысым 8-де бітеді, 4-3 сағаттай күтеді. Одан кейін бірге тамақтануға барамыз, сөйлесіп, бәрі жақсы, ондай жаман нәрсе байқалады. Сіздер уже бірінші неден жақсы араласып кеткен сияқтысыздар, себебі TikTok түсіріп, бірге бір... Иә, TikTok түсіріп. Андай ощущение, да, бұрыннан бір араласып не бар негізі TikTokты? Бұрыннан бері таныс қой енді, thank you. Таныс болма, арада перерыв болған ғой енді, сол сразу танысып, бірден TikTok түсіріп. Енді Шақ мырза негізі бар ғой. Ол бір бар жоғы екі ағай ғой мысалға, егер 2 жыл бұрын болса, онда қайттан үйренісу керек еді адамға. Бірақ бұл жақында ғана тоқтаған арақатынас, ол 2 ай деген зыр еткізіп өткізіп, өтіп кетті, оның үстіне ол жаз айлары болды. Жаз айлары деген 3 күн сияқты өтіп кететін нәрсе ғой жалпы. Бірақ онда мен түсінбейтін бір зат бар. Ақыр екеуі танысыпты, ақыр қыз бен жігіт болып жүріпті, ақыр қыз қорқып белгілі бір арақатынас себептермен тоқтатыпты, бірақ жандандырыпты қайтадан. Бұны қаншалықты таныстық деп атауға болады? Енді бұл жұптық қайда? Жұптық емес пе бұл? Деп атауға болатын шығар, жалпы жұп сияқты да жүрген шығарсыздар, бірақ енді эфирде болғаннан кейін қыз қалайтын шығар, оның барлығы ресми түрде мына жерде әдемілеп тұрып жасалғанын, және осы орайда мынандай сұрақ қойғым келіп тұр. Ақыры жұп сияқты жүрсіздер, оны видеодан көріп тұрмыз. Қанша уақытта жұп боласыздар? Қанша уақытта үйленесің? Қанша уақытта жұп боламыз? Бәрі дайын екенсіңдер, бүкіл мәселені шешіп қойыпсыңдар. Жақын арада жұп боламыз. Жақын арада деген ол біреу үшін жақын ара үш ай ішінде, біреу үшін бір апта ішінде. Бір апта ішінде. Бір апта ішінде жұп боласың. А сосын үйлену? Үйлену жаңа жылға дейін.
Үйленуге деген Шахмырза? Үйленуге сөз салу. Маған айтмау Шахмырза, мен негіз қызбен бірге көтерілім келеді деп ше. Көтеріле бір? Иә, маған жұмыс істеп, жақсы қаражат жағына бәрі жеткілікті болса. Тұра тұр, сен қызбен бірге дедің. Сондықтан саған қаражат басқасы қажет емес, саған қыз қажет. Бірінші орында мен өзім көтерілуге тұрсам, өзім көп жұмыс істеп, ақша табуға, содан кейін ақырында... Мен сондықтан нақтылап жатырмын. Қашан тойың болады, қашан үйленесің емес, қашан үйленуге ұсыныс жасайсың. Яғни қызға сырға салып, мынау менің болашақ әйелім деп, қалыңдығым деп белгілеп қою дәстүрі бар бізде. Келесі жылы... Сол қашан болады? Келесі жылы жазында. Той келесі жылы бола берсін, той 10 жылдан кейін де болуы мүмкін. Бірақ мен саған жүрегімді тапсырдым. Сен менің жарым боласың ба деген ұсыныс пен тойдың арасында үлкен уақыт өтуі де болу. Қашан сол ұсынысты естейміз? Келесі жылдың жазында деп ойлаймын. Ұсыныс қана. Келесі жылдың жазында ұсыныс қана. Сонда сен 11 ай бойы жұп болып жүрмейсің. Так, балалардың тілімен қалай түсіндірсем екен. Қара. Орысша сөйлейсің ба? Жоқ, қазақша. Тек қана қазақша сөйлейсің ба? Онда орысша... Қазақша қара. Той, үйлену, ол бөлек. Үйленуге ұсыныс жасау, ол бөлек. Екеуінің арасында ұзақ уақыт өтуі мүмкін. Үйленуге ұсынысты қашан жасайсың? Шахмырза, точно уақытына дейін ба? Мен точно уақыт айта алмаймын ғой. Жаңа жылға дейін. Жаңа жылға дейін. А, болды. Жаңа жылға дейін жасайсың. Дайынсыз ба? Дайын. А, дайын. Менің ойымша жаңа жылға дейін де кәдімгі қыз үйленуге дайын тіпті. Менің ойымша осы аптадан осы аптаға үлгермейді. Келесі аптадан қалдырмай қойсам болады деп ойлаймын негізі. Үйленуге асығын қажет жоқ деп ойлаймын негізі. Неге асыққа? Сен айттың ғой қызбен бірге көтерілем деп. Қызым бірге көтерілгенде Шахмырза танысып көрейік, сөйлесіп. Ажы танымайсыз ғой не бір біріңіз? Жоқ, бұл аз ғой. Жаз айына дейін жүрем, одан кейін ұсыныс жасайым деген кішкене менің шамыма қыз болсам тиіп кететін еді. Шахмырза? Жоқ, нормальный сияқты. 11 ай бойы не істейсіздер сонда? 11 ай бойы? Сен бұл жерге, Нұрсұлтан, қатысушылар, сіздер мен үйленуге асықпын деп келген жоқсыздар ма жалпы? Иә. Мысалға, мынандай болады, мен жоспарлайым бірдеңені, бірақ болмай қалуы мүмкін, олай мүмкін, бірақ сенің жоспарыңның өзі анау таудың ар жағындағы? Енді қазір ондай қадамдарды кішкене уақыт болса, мен оны істеймін. Не үшін? Не үшін дегенде, маған кішкене уақыт керек. Не үшін? Аяққа тұрып алу үшін. Мен ағылшын тілін үйренуім үшін. Аяққа тұрып алу үшін, Шахмырза. Маған уақыт керек, мысалы. Жақсы жұмыс тауып алу үшін. Жақсы, қалай айтсам болады сізге? Онда сен неге қызбен бірге көтерілгенсің? Фундаментімді жақсы істеп алғым келіп тұр. Сұлтан, жақсы жұмыс табу үшін міндетті түрде сен жазға дейін жүру керек емессің ғой? Жазға дейін... Жақсы жұмыс табу үшін, білмеймін, ер азамат бір айдың ішінде де таба алады, оны екі айдың ішінде де таба алады. Біз сені қарашы, Нұрсұлтан, сен дұрыс емес түсініп тұрсың. Ертең ұсыныс жаса, бір сүгін үйлен деп жатқан жоқпыз, бірақ сенің жоспарыңның өзі келесі жылы. Айдалада, келесі жылы. Келесі жылдың жазында. Ол көп па негізі? Меніңше, иә. Менің ойымша ол нормальный срок деп ойлаймын негізі. Мысалға, бізде менің жағдайымда былай болды. Ұсыныс жасалды бірінші маусымның аяғында. Үшінші маусымда үйленді. Үшінші маусымда үйленді, бірақ үйлендік, бірақ арасында сондай жағдай болып, ағасы үйленіп кетті. Сондай жағдайлармен біз үйлене алмай қалдық. Бірақ жігіттің кәдімгідей талпынысы болды. Ертең болса ертең деп тұрған. Қатты жақсы көріп тұрды өйткені. Тағдыр сондай болып қалды, бір жыл жүріп қалдық, бірақ сенікі мен бір жылдан кейін жасаймын ұсынысты, оның қызық екен. Бірақ ол сен емес, ол аяулымды уайымдату керек, ал аяулым уайымдағысы келмейді. Сондықтан енді әр адамның өз таңдауы бұл бір жағынан иә. Уайымдағысы келмейді енді. Елес болса да Нұрсұлтан жүрсін қасында деген дүние ғой. Қатысушылар, Нұрсұлтан, қызға. Жай ғана 5-6 тал роза гүліне емес, қараңыздар қандай гүл беріп жатыр. Бұл кәдімгідей қошеметтейтін дүние. Есептеп жатыр Шахмырза. 25? 51. 51? 51?
Кем дегенде аяулым үшін жақсы жаңалық лайықты қыз екенін көрдік Тұрсұлтан үшін. Гүл сыйлады еткені. Ал екеуінің таныстығы жалғасады, ол айдан анық жарнамадан кейін үміткер кімге екенін білсеңіз, вау дейсіз. Алсаңыз.